150 мың теңгеге ванна сатып алғанша деп ақшамды қимай 6 мың теңгеге үйімдегі ескі ваннамды жаңартып алдым. 2 күннен жуып тазалап тұрсаң осы дәрежеге жетпейді ғой дейтін шығарсыздар, бірақ біз бұл үйге көшіп келгендегі ваннаның жағдайы осылай болды. Ал енді іске көшейік. Әбден сарғайып эмали кетіп даттанып кеткен ваннамды ең алдымен наждакпен түгелдей теп-тегіс етіп эмалін жақсылап кетіріп наждактап шықтым. Содан соң краска шашқанда дуалға тимесін деп қағаз скотчты ваннаның айналасына жабыстырып шықтым. Ваннаны ағарту үшін қолданған краскам машинаның краскасы, яғни автомобильный краска және де грунтовка. Осы бір аппаратты бір күнге арендаға алдым, яғни компрессор. Осы компрессордың көмегімен біз ваннаға красканы шашып шығамыз. Ал енді бізде ең маңызды этап ең бірінші грунтовканы ваннаның ішіне тегістей етіп шашып аласыздар. Бұл бізде краска көтеріліп кетпеуі үшін. Содан соң ваннаны 2 сағатқа кептіріп аламыз. Ал енді бізде екінші этап машинаның краскасы мен еріткішті екеуін араластырып компрессордың көмегімен екінші слой ваннаның ішіне тегістеп жақсылап сүйіп шығамыз. Осы кезде біздің ваннамыз әппақ болып жалтырап шыға келеді. Содан соң 2-3 күнге дейін ванна жақсылап кепкенше мүлде су тигізбеңіздер. Ванналарыңыз 10 жылға дейін тура осылай әппақ болып тұрады. Ал енді бағалай кетіңіздер, қалай болыпты, қалай шығыпты. Міндетті түрде пікір қалдырып, видеоға лайк басып, парақшама тіркеліп алуды ұмытпаңыз. Сіздермен болған мен тараздық келін Арука. Келесі ремонт бізде зал.